Бүгін өңір басшысы алғаш рет ресми түрде облыстық мәслихат депутаттарымен кездесті. Жиында облыстық мәслихат хатшысы бір жарым жылда атқарылған істерді жіпке тізіп, алда атқарылар жоспарларға тоқталды. Мандаттылар отырысынан сюжет көріңіз. Облыстық мәслихат хатшысы депутаттар бір жарым жылда атқарған істерге шолу жасап, алда атқарылар жоспарларға тоқталды. Қаңтардағы сайлаудан кейін мәслихат депутаттары 80%-ға жаңарды. 30 депутат тізім бойынша Аманат партиясынан сайланса, 3 депутат Ақжол партиясынан, ал Ауыл партиясынан 3 депутат сайланды. Жалпы облыстық мәслихатта 36 халық қалаулысы бар. Оның ішінде 4 тұрақты комиссия жұмыс істейді. Облыстық мәслихаттың жұмысы бекітілген перспективалық жоспарға сәйкес ұйымдастырылып, осы өткен мезінде 16 сессия, оның ішінде кезектен тыс 10 сессия өткізілді. Сессиялардың күн тәртібінде негізінен өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуын аса маңызды мәселелер қаралды. Мысалы, Жамбыл облысын дамытудың 2021-2025 жылға арналған бағдарламасы, Жамбыл облысының басқару схемасы, Жамбыл облысы аумағының қала құрылысын жоспарлаудың кешенді схемалары бекітілді. Депутаттар сессиясында 27 негізгі мәселе қаралып, жалпы саны 260-тан астам шешім қабылданған. Оның ішінде 20 шешім әділет органдарында тексерістен өткен. Халық қалаулылары облыстағы 10 ауданға жұмыс сапар жасаған. Аудан әкімдерінің сайлауалды бағдарламасының орындалу барысын қадағалап, халықпен тығыз байланыста болдық, деді облыстың бас хатшысы. Айгүл Пралиева, Азат Байтемір, Ернар Сатыбалды, 7-7 News.